Бәріне ой, кешіріңіздер, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Мынау ең бірінші менің типа видеом. Мен майнкрафтермін, Санжармын. Иә. Иә, менің атым Санжар World. Каналым да Санжар World. И бүгін біз Майнкрафт түсіретін боламыз. Сіздер егер де осы видеодан 3 лайк жинасаңыздар, мен келесі осы нені жалғастырамын. И біз кеттік. Иә, кешіріңіздер, мынау комета вы кетіп қалды менде. Ой, ой. А, кетті, иә. Так, ой. Түсінбей қалыппын что-то. Опана. Эй, а вот. Кешіріңіздер, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Болды, мен енді ойнауды бастаймын. Осы видео менде где-то 15 минуттан көп болмайды, өйткені мен уже менің осы каналымда видео бар ма, бар ма, жоқ па, мен білмеймін. Так, мына жақта өзі дұрысталған ба? Мен өзім бірінші рет кіріп тұрмын осы мирға. Так. Мен мод жаза алмаймын, сразу айтамын. Модсыз кірдім мен. Чит-код жаза алмаймын. Spawn point, spawn point деген не дегендерді жаза алмаймын, мысалы. Game mode 1 олар жазылмайды менде. Мен сондай нұсқасын жазып алдым осы ойынның. Егер де мен дұрыстап сіздермен, как обычно, ойнасын десеңіздер, көп лайк ой жинаңыздар, и мен дұрыстап ойнаймын. И мына мир менде дұрыс емес. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, менің мирім, осы мир өте кішкентай болып қалды. Қараңыздар, бір айналатын жер ғана. И пока что келесі мир қазір ашамыз. Давай. О, міне, басталыпты ғой. Кешіріңіздер. Мен шатасып кеттім. Енді біз уже бастай береміз. Ой. Бастай береміз. И егер де мен осы видеоларды қалай түсіретінін білгілеріңіз келсе, осы видеодан 3 лайк жинаңыздар. Мен қай программамен түсіріп жатқанымды айтып беремін. Осы программа өте популярный программа, бұнымен көп адамдар түсіреді. Бұның программаның атын айта алмаймын, өйткені бұл секретный программа. Иә. Айта аламын, бірақ не айтсам да сіздерге не бұл секретный ғой типа. Бірақ айтсам, сіздер уже келесі видео қандай не екенін білмей қаласыздар. Енді бізге так, так. О, екі блокты сразу сындырдық. Енді бізге топор жасау керек. Үш неден топор жасай аламыз. И комментарийға тағы да жазсаңыздар болады. Санжар, мен Майнкрафтты жаздым, бірақ қалай екенін білмей жатырмын десеңіздер, мен сіздерге үйретіп бере аламын. Любой кезде айтыңыздар, мен үйретіп бере саламын. Ол маған проблема емес. И, короче, менде уже верстак бар, уже жасап алдым. Үш. Так, уже кеш батпайды екен әлі. Уже, уже, уже кеш батпайды екен әлі. Уже, уже, уже кеш батпайды екен әлі. Уже, уже, уже кеш батпайды екен әлі. Деп қуып кетеміз. Так, енді бізге не жасау керек? Топор жасау керек. Топор жасау үшін ең бірінші палочканы жасаймыз. Палочканы жасау үшін екі блок керек. Екі блок үшін ағаш керек. Ағаш керек үшін қол керек. Қол керек үшін адам керек. Осындай бізге задумка бар. Так, біз жоқ, кирка жасамаймын мен. Мен топор жасаймын. Енді дұрыс болды. Так, топорды мен бірінші слотқа қоямын, мынаны екі, мынаны үшінші слотқа қоямын. Бірінші слотты аламыз и сындырамыз. Енді жаңағы ағашымыз қайда? Соған барамыз. До конца сындырамыз. Топормен негізі тез сындырады, и бізге әр не дұрыс істеген қимыл жай бізге не беріп тұрады? Достижение. Иә. Егер де сіздер егер де футболды өте қатты мен сияқты жақсы көретін болсаңыздар, мен сияқты Месси, Неймар, Суарес, сонда Иньеста, соларға болеть ететін болсаңыздар, Барселона командасына, комментарийларға жазыңыздар. Мен өзім сол комментарийларды оқимын, жауап берем и сол сіздер жазған жайлы нелер жасаймын. Егер де сіздер Майнкрафтты жақсы көресіздер, бірақ кішкене білімге де сондай нелеріңіз болса, тағы соны да жазыңыздар. Мен де көптеген фактыларды да жаза аламын. И мен өзім игроман, игроман деппін ғой, өзім игра категориясын өте қатты жақсы көремін, өйткені мен өзім негізі баламын ғой, 10 жастамын. И осындай мен көптеген ютуберларды көрдім, мысалы, Кофи, Варпач, Ивангай. Ивангай қазір ол блогер. Анандай игра түсіретіндерді, Кофиді көрдім, мысалы. Ол өте күшті түсіреді мәнермен. Енді барып кішкене влогтарын да түсіріп жатыр, ол да маған ұнайды. Варпачты да көрдім. Ол да жақсы. Иксайл да молодец. Сол команданы мен өте қатты жақсы көремін. И бізде уже 30 блок болды, тағы екі блок жинаймыз, и бізге екі стак ағаш болады, ну, доска болады дегендей. Бір стак доска ол 16 ағаш, 16-ны екіге. Ой, мен уже ұштап алып қойыппын ғой. Енді біз шошқаны жемейміз, біз мұсылманбыз. Бізге тауықтың еті ұнайды. Міне, тауық. Топормен бір удардан өлтіресің, топордың күші көп өйткені. Так, жүгіреміз. Жүгіру үшін екі рет W-ді басамыз или мынау W-ді баспай тұрып, Ctrl-ды басып, W-ді бассаңыз, сразу моментально жүгіресіз. Ол паркур кезінде қолданылады. И сол туралы мен кішкене өзімнің сабақтарымды да өткізе аламын. Мен өзім негізі білімге өте құштармын. И енді мен, так, екі тал мынандай алайық. Мен өзім білімге өте қатты құштармын, и сол үшін сіздер комментарийларға жаза беріңіздер ұялмай. Мен соларды оқимын обязательно. Мен көзім дұрыстап ұштап алдым ба, не? Так, осылай. Менде уже қанша уақыт болды, көрейік. Кешіріңіздер, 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 кешіріңіздер. Так, анауын қайда кеттім мен? Кешіресіздер. Так, 7 минут өтіпті енді. Так, 7 минут өтті. Қазір мен үй салам. Қазір бірінші жер тауып алайық, үй саламын да, и видеоны аяқтаймыз, өйткені мен видеоның ең басында айтқанымдай, солай істей алмаймын. Мен осы каналды осындай заттарға не істеймін, үйретемін. И мен кішкене ағылшынша да үйрете аламын. Мен өзім ағылшын курсына барып жүрмін. Қазір уже жас, мама сол ағылшын курстарына беріп жүр. И мен сразу айтамын, мен өзім жайлы ештеңке айта алмаймын, бұл секретно, иә. Менің әйтеуір атым Санжар. И сіздер оны неден көре аласыздар? Инстаграмда бармын, ВК да бармын. Сол жаққа подписаться етіңіздер, если хотите. Если не хотите, подписаться етпей ақ қойыңыздар. Менің каналыма обязательно подписаться етіңіздер и достарыңызға да айтыңыздар, өйткені менің каналымда өте қызықты және де көңілді болады. Гүл ма? Мен ең бірінші алма деп ойлап қалдым енді. Так, біз, менде әлі блок, мен қосай қуады, өйткені менде лава. Мә, анда көп қой зат. Лава жақта не бар? Ё-моё, мен дәл лаваның үстінде тұрмын, қараңыздар. Мен егер де осы жерді қазсам, мен лаваға пайда бола аламын. Ха, бірақ біз лаваға пайда болғымыз келмейді. Келеді, бірақ келесі видеода. Ой, неге үш тал бола береді менде? Осы жер ең жақсы жер сияқты мен үшін. Үйімді мен былай саламын. Так, үйде, может, ертең саламыз да. Так, 7 минут, қазір уже 8 минут өтті вроде. Так, ой, не болып кетті? Мен қоямыз. И бізге мынаның бәрін блокқа айналдыру керек. Блокқа айналдырамыз. Мынаны жақын болсын. Мен өзім кішкене нубпын, бірақ үйрете аламын. Мен өзімнің ініме де үйреткем. Оның аты Эльдар. И оның каналына да подписаться етіңіздер, өйткені оның каналында мен де Minecraft Pocket Edition ойнайтын боламын. Және оның Инстаграмда аккаунты бар. Оның каналының аты Deadpool TV. И так, енді бізге уже, ой, кешіріңіздер, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Мен бұнда салмайтын болдым үйді. Мен ең бірінші қазір іздеп алайын, иә, үйді. Кешіріңіздер. Так. Уже қанша минут өтті, мен соны бақылап отыруым керек. Бақыламасам, жаман болады. Видео жібермей қалады. Так. Осылай 10 минут өтті. 5 минуттың ішінде үй сала аламыз ба біз? Так, 5 минуттың ішінде біз супер скоростьті қосамыз. Так, ең супер скорость. Так, мыналарды бесінші слотқа, мынаны алтыншы слотқа қоямыз. Енді shiftқа тұрамыз и тез тез саламыз. Мен өзім Minecraft Pocket Edition'ды қатты ойнайтынмын кішкентай кезімде. Кішкентай кезімде деппін. Иә, 8 жасымда қатты ойнайтынмын. Қазір бірақ маған новый компьютер сатып алып берді. Енді осындай осы Майнкрафтқа кезіктім. Так. Осылай біреу, екеу, үшеу. Біреу, екеу, үшеу. Үшіншісіне біреу, екеу, үшеу, төртеу. Супер скоростьті қостым мен. Шынын айтсам, менің супер скоростым осы бар болды. Сіздер про игроктар болуларыңыз мүмкін. Бірақ мен супер скоростым осы. Про игроктар, мә, сен не так ойнайсың ғой деп тұрсаңыздар, кешіріңіздер. Мен просто про емеспін. Мен өткенде ғана новый компьютер бұл. Менде мен әлі дұрыстап не компьютерға дұрыстаған жоқпын. Өйткені мен бұрыннан бері телефон ойнайтынмын. И менде қазір компьютер бар, долгожданный компьютер. И осы компьютер арқылы мен түрлі-түрлі чудеса жасайтын боламын. Ой, кешіріңіздер, мен қатып жатыр. Неге екенін білмеймін. И мен Майнкрафттың, прикиньте, старый версия, о, старый деппін ғой. Бір версиясын жаздым. Майнкрафт жаздым деп қуанам. И менде Майнкрафт өзінің несі, суреті жоқ. Мен просто аламын да бір папкаға кірем, алам, сосын тағы бір папкаға кіруім керек Майнкрафтты қосу үшін. И сондай долбанный болып жүрмін. Комментарийларға жаза салыңыздаршы, өтінемін. Қайдан жазып алуға болады? Мен ютубтан көрдім, бірақ именно сіздерді көргім келіп тұр. Егер де сіздердің де каналдарыңыз болса, комментарийларға жазыңыз. Қандай видео болмасын мен көрем, лайк басам, подписаться етемін. И сіздер де маған сөйтіңіздер. Каналдарыңыз болса айтыңыздар. Егер де екінші сериясын көргілеріңіз келсе, 2 лайк жинайық. Ал мен жаңағыдай айтқандай спорт сондайларға қатты жақын болсаңыздар, комментарийларға обязательно жазыңыздар. Өйткені мен сол комментарийларды оқимын, обязательно оқимын. Өйткені сіздер менің подписчиктарымсыздар. И мне надо, ой, кешіріңіздер, мен кішкене орысша сөйлеп қалғам. Ой, қатып жатыр. Так, менде блок бітті, чего? Нормально, нормально. Так, бізде, кешіріңіздер, кешіріңіздер, кешіріңіздер. Бізде қанша минут өтті? 14 минут өтті, тез-тез аяқтауымыз. Ой, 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 ой. Так, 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 так. Енді біз үйді салдық. Болды, мен сіздерге осыны ғана обещать еткен болатын. Келесі жолы үйдің ішін бәрін жасаймын. Менде еще скин жоқ, өйткені мен скин істелінбейді. И бәріне пока. Лайк жинаңыздар, подписаться етіңіздер. Обязательно, менде уже бір подписчик қалғаным. И енді, ең самый главное, осы Комментарийға жазыңыздаршы, өтінемін. Мен комментарий жинағым келеді, лайк емес. Лайк та жинағым келеді. И всем пока! Бай-бай, ушки, бай-бай, ушки, бай-бай. Так, мен видеом аяқталған жоқ. Стоп.